Ата-ана, балаларының күнде нұрлы шуағы, берік қорғаны, мейірімді панасы. Бізді дүниеге әкелген анамыз бен әкемізге алғысымыз шексіз. Бүгін міне, біз үшін дүниедегі ең асыл жанды еске алып отырмыз. Әке асқар тау деп бекер айтылмаған, басыңа қиын іс түскенде демеу беріп, әкелік күш қайрат беретін адамың болса қандай жақсы. Қиналған сәттерінде жаның аналық мейірімділікпен қоса әкелік қамқорлықты да іздейді екен. Бірақ амал қанша, қолда бар алтынның қадірі жоқ деген өте қамығамын. Әкемнің балаларына деген қамқорлығы аса биік еді. Қызғаншақтық не болмаса басқалармен бақталасатын кезін көрген емеспін. Қолы ашық, жомарт кісі еді. Қазіргі заманда әке тәрбиесіне мұқтаж, перзентке қорған, жарға сүйеніш болар әкемнің жоқтығы жанымды қынжылтады. Әкем Мырзатай Қамырұлы 1938 жылы 17 тамызда Қызылжар қаласында дүниеге келді. Қаладағы қазақ мектеп-интернатында оқыды. 1956-1961 жылдары Алматы зооветеринарлық институтында зоотехник мамандығын алып шықты. Еңбек жолын 1961 жылы Совет ауданы Ленин совхозында бөлімше зоотехника болып бастады. 1963-1965 жылдары осы ауданның Ақбас совхозында бас зоотехника қызметін атқарды. 1965-1968 жылдары Бишкүлдегі Севниждің тәжірибелік шаруашылығында бөлімше басқармасы болды. 1968 жылдың аяғында Сергеев ауданы Заря совхозына бас зоотехник қызметіне тағайындалды. Сол кезден бастап осы ауданда ол 30 жылдан артық еңбек етті. 1972 жылы Сергеев аудандық атқару комитетінің ауыл шаруашылық басқармасының бас зоотехника қызметіне ауыстырылды. 1977 жылы Сергеев ауданы Афанасьев совхозында директор болып тағайындалды. Ол жерде 10 жыл қызмет атқарды. 1987 жылы Сергеев аудандық Агропром бірлестігінің бас зоотехника қызметіне ауыстырылды. 1990 жылы осы бірлестіктің басшысының орынбасары болып тағайындалды. 1994 жылы бірлестіктің өзгеруіне байланысты аудандық ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары қызметін атқарды. 1996 жылы аудан әкімі аппаратының ауыл шаруашылығы бөлімін басқарды. Ол жерде 1997 жылы зейнетке шыққанға дейін жұмыс істеді. Әкеміз 1984 жылы тың жерлерді игергендігі үшін медалімен марапатталды. 1988 жылы еңбек ардагері медалімен марапатталған. Алған мақтау қағаздары өз алдына бір төбе. Ол, анамыз екеуі 3 қыз бен ұлын тәрбиелеп өсіріп, бәріне де жоғары білім алуына мүмкіндік жасап, қызын қияға, ұлын ұяға қондырып, 2 немере және 9 жиендерін сүйіп, олардың қызығын көрді. Жаратылған қонақ болып өмірге, істеген ісің ақылың үлгі өнеге. Қимаймыз, амал барма жазмышқа, арқа сүйер, алынбай асқар тауымыз сен болсаң, әлі талай өзіңді сағынармыз жан әке. Өтіп жатыр өмірдің жас көктемі, біздер үшін күніміз ең көктегі. Тағдырға қайткенде де бағынамыз, еске алып айтылады лағылаңыз. Дүние жалған, біреу ерте, біреу кеш, өмір заңы солай болса қайтеміз.